мінекей жай узормен бастайтын болдық. Мына ортасы 3 жіптен бастаймын. Ортаны маркердің екі жағынан бір жіп қосам да, сөйтіп жай тоғыспен тоқып шығамыз. Мына қысқа жібімізді де қосып алып кетеміз. Біреу, екеу, үшеу. Үш жібімізді алдық. Енді артқа қарай да қайталап осы үш жіпті тоқып шығамыз. Жай тоғыз, бұяғыда жай тоғыз, анаяғынан да жай тоғыз, жеңілдеу болсын, жай тоғызбен тоқи берейік. Узорды кейін тағы салып көрерміз. Енді мына өрімнен, бірінші өрімнен бетіп жіп қоса саламын. Сонда үш жібіміз төртеу болды. Сөйтем да келесі өрімнен бекіте салам. Бекіткенде сол өрімнің ішкі бетінен бітіп жұмыс жіпті шығарып алам дағына, кружоктағы жіптен өткізіп жібере салам. Осылай бекіттік. Енді бірыңғай бір бағытпен айналдырайық аяқ киімді. Так, енді бекіткен жібімді тоқымаймын. Мына жіп бекіткен жібіміз, мына қосқан жіптен бастап тоқимыз. Қосқан жібімізден бастап тоқимыз. Төрт жібімді тоқып алдым. Енді бұяқта да дәл сондай бір жіп қосамын. Келесі өрімнен бір жіп қосамын. Бір жіп қосамын. Бір жіп қостым. Енді келесі өрімнен бекітем. Келесі өрімнің ішкі бетінен жұмыс жіпті шығарып аламын да, кружоктағы жібімнен өткізіп жіберемін. Бекітілді. Енді артқа қарай тоқимыз. Бекіткен жібімізді тоқымаймыз. Оны мына бекіп қоямыз да, мына қосқан жіптен бастап тоқимыз. Бұл да жай тоғыз. Жай тоғызбен тоқи берейік, кейін узор салып көреміз. Бұдан басқаларына узор салғандарым бар. Әлесе ақпен тоқыған кезде арқа салып тоқығамын. YouTube каналымда тұр. Бұл енді жуан жіп болғасын, бірінші рет жуан жіппен тоқып отырмыз, сондықтан көрейік қалай болатынын. Кейін сосын неғылыстамыз. Узор сала жатармыз, қазір узордың қажеті жоқ. Өйткені бұған қонышын ұзын қып етік тоқимыз, сондықтан сояғын узорлағаннан кейін бұяқта узор, ояқта узор болса қол байлау болып кетеді. Бірінші жай тоғызбен тоқып шығарып алайық. Міне нардан жіп қосам. Осы жерден жіп қосамын. Енді келесіге бекіте салам. Келесі өрімнің ішкі бетінен бекіте салам. Жуан жіпті бірінші рет тоқып тұрғасын. Негізі мынаны домашний тоқып атырмыз, шлеп тоқып атырмыз, норма шығып атыр, узор салып тұрып тоқып атырмыз. Бірақ сонда да дегенменен де
Енді біреуін қостық, біреуін бекіттік, иә. Және бір рет бекітейік. Тұмсығымның шамалы тарлау болғаны дұрыс. Сонда үшеу бекіткен есебінде ғой, біреуін жіп қостық. Біреу екеуін тастап кетем, тоқымаймын. Мына жіп қосқаннан бастап, қосқан жіптен бастап тоқимыз. Қосқан жіптен бастап тоқимыз. Мынадан былай жіп қосып аламыз. Тағы да бағанағыдай жіп қосып аламыз. Мына өрімнен қосып жатырмыз жіпті. Мына жақта екеуін тастап үшіншіге бекіттік қой. Бұны да сөйтейік, иә. Екеуін тастап үшіншіге бекітеміз. Бірақ мынандай өрімнің ішкі бетіндегі жіптен жұмышып шығарып, маркердегі жіптен өткізіп жібереміз. Біреу, екеу болды. Екеу өрім болып түседі, мұны тоқымаймын. Өрім болып түседі, тоқымаймыз. Бекіткен жібімізді еш уақытта тоқымаймыз. Өйткені ол сіздер екеуін тастап кетіп, кәдімгі өрімді тастап кетесіздер ғой. Сосын burada сіздерге мынандай өрім болып түспейді, а менде өрім болып түседі кәдімгі. Мына бір екеуін тоқымаймын. Өйткені ол менің бекіткен жібімді қосқан жіптен бастап тоқимыз. Қосқан жіптен бастап кәдімгідей біреу, қосқан жіптен бастап жай тоқыспен тоқып шығамыз тағы да. Мен ең соңғы өрімім тоқып аламын осыны. Енді жіп қосамыз. Нарадан қоссақ та болатын. Мындай қоспай да болады. Мындай қоспай да болады бұрышта. Екі жағында да бар сондай. Соразан қоссақ та болады жіпті. Жіпті қосып алдым. Енді бекіту бағанағыда бекіте береміз. Мына өрімнің жібінің ішкі бетінен аламын. Ішкі бетінен аламын. Сөйтем да жұмысып шығарып аламын да кружоктағы жіптен өткізіп жіберемін. Біреу, екеу. Біреуін тастап екіншіге бекіттік. Екеуін тастап үшіншіге бекітеміз бе. Тағы бір бекітейік. Жіп негізі бұрын ондай алмайтын тұғымыз. Біреуін тастап екіншіге бекітіп аяқтайтын. Біреу, екеу, үшеу. Burada екеу, үшеу бекіттік. Біреу, екеу, үшеу. Тастап кетемін, мына қосқан жібімнен бастаймын. Қосқан жібімнен бастадым. Жай тоқыс бәрі. Жай тоқыс.
мына бұрышта да бағанағыдай болады, жіп қосатын қуыс болады. Екі жағында да бірдей болады, сондай. Содан қосамыз, сөйтеміз да бекітіп тастаймыз. Мына келесі өрімнің ішкі бетіндегі жібінен жұмыс шығарып аламыз да кружокта өткізіп жібереміз. 1, 2, 3. Бұл үшеу өрім болып түсті, тоқымаймыз. 1, 2, 3 өрім болып түсті, тоқымаймыз. Мына қосқан жіптен бастап тоқимыз артқа қарай. Жіпті дәл осындай қоса бересіздер, бекітуді дәл жаңағыдағы бекіте бересіздер. Былай да жай тоқыспен тоқи береміз. Мынада бекіткен жібімізді қосып тоқымаймыз. 1, 2, 3 тістіктеміз. Мынадан бастап мына жақта да тура осындай осылай тоқи берейік. Өзгеріс болып жатса мен қосылып айтатын боламын. Қайтадан видеоны қосам, осы арада осындай қыламыз деп айтатын боламын. Айтылмаса, онда мына маркерге дейін дәл сол тоқыспен тоқып барамыз. Мына жерде бүйтіп өзгерткім келіп отыр ше. Екеуі тастап үшіншіге бекітіп жатырмыз ғой. Бір жолы екеуі тастап үшіншіге бекітіп, бір жолы біреу тастап екіншіге бекітіп, сөйтіп кезек-кезек сөйткім келіп отыр. Өйткені мынау қараңыз, подъемы жоқ адамға турланып баратын сияқты. Егер екеуі тастап үшіншіге бекітсек, онда подъемы жоқ адамдар болады ғой. Подъем төмен 19-20 деген, сол кісілерге дұрыс болатын сияқты. Екеуін тастап үшіншіге бекітіп кете беретін болсақ. Бізге біреу, екеу, үшеу бекіттім ба, нешеу бекіттім? Үшеу бекітіппін. Біреу, екеу, үшеу. Сөйтіп тоқсақ та болады. Біреу тастап екіншіге, басынан аяғына дейін біреу тастап екіншіге бекітіп тоқсақ та болады. Адамның аяғының подъемына байланысты оның бәрі. Енді арада үшеуін мен тоқымаймын. Біреу, екеу, үшеу. Бекіткен жіптерім ол. Мына қосқан жіптен бастап артқа қарай жай тоқыспен тоқимын. Сосын біреуін тастап екіншіге бекітеміз ғой. Ол кезде жаңағы бұрыштағы жіп қосатын жеріміз пайда болады, бірақ анандай айбат көрініп тұрмайды ол енді. Сол бұрышта тұрады, бірақ соны тауып сөйтіп қосасыздар. Ол кішкентай болады. Өйткені біреуін тастап екіншіге бекіткесін қысқа болғаннан кейін орада шағын болып көрініп тұрады. Ал егерде екеуі тастап үшіншіге бекітсек, жаңағыдай мына тұрой айбат көрініп, осындай көрініп тұрады. Ал анада ондай болмайды, осының жартысы ғана болып тұрады. Соны тауып сорадан қоса бересіздер, сол бұрыштан. Енді мен арада екеуі тастап үшіншіге бекітіп келдім осы уақытқа дейін. Бағана сендерге көрсеткен күйі тоқып келдім. Сосын қарасам, бір подъемы жоқ адамдарға турланып бардығы сияқты. Сосын мен ойладым, жаңа үшеуін тастап екеуін тастап үшіншіге бекіттім ғой, міне жіп қосатын жер. Енді біреуін тастап екіншіге бекітсем ба деген оймен сіздермен бөлісіп кетейін дедім. Міне біреу, екеу. Біреуін тастап екіншіге бекіттік деген осы. Енді мынандай жіп қосатын жеріміз мынау тұр мінекей. Енді біреу екеуін тоқымаймын, ол мен жаңа бекіткен жібім. Мына қосқан жіптен бастап тоқимын. Мына яғында біреуін тастап екіншіге бекіттік па, мына яғында да біреуін тастап екіншіге бекітеміз. Сөйтіп бекітуге болады. Басынан аяғына дейін де біреуін тастап екіншіге бекітуге де болады. Ол адамның подъемына байланысты. Заказ қабылдағанда подъемды да сұрайсыз да, соған турлайсыз да. Сосын басынан аяғына дейін екеу тастап үшеуге де тоқуға болады. Жаңағыдай кезек-кезек алмастырып тоқуға да болады. Мен ойлаймын, арада біреуін тастап екіншіге бекіте, екеуін тастап үшіншіге бекіте берсем, подъемдары 20-21 деген подъем болады ғой. Соларға дұрыс болып қала ма деп ойлап отырмын да. Сосын арасында жаңағыдай алмастырып бекітейінші деп ойлап отырмын. Мінекей, арада аяқта бекіткендей, біреу, екеу. Аяқта да сөйтіп бекіттік қой. Біреуін тастап екіншіге бекіттік. Екі жағын бірдей қылуымыз керек. Біреу, екеу тоқымаймын. Ол бекіткен жерім
қосқан жіптен бастап тоқимыз. Егер сіз ана екеуі де болса нараның жібі деп қосып алсаңыз, ол кезде жібіңіз көбейіп кетеді. Бұны қоспайсыз. Осыны мен маркерге дейін тоқимын. Содан кейін узор салып та тоқып кетсем ба деп отырмын. Бірден осы видеоның үстінде осылай жай тоқыспен бір көрсетіп, и узор салып тағы да көрсетіп кетсем ба деп ойлап отырмын. Анау неде әлізенің өзімен тоқсаң, мысалға, нарада узор болып түседі. Мыналар анық болып көрініп тұрады да, ана жылтыр жіп қосқасын анық болмай қалған сияқты. Қандай бекітем десеңіздер де өз еріктеріңіз, бірақ жіп қосуды ұмытпаймыз. Обязательно жіп қосып отырамыз. Сосын теңестіріп көріп отырамыз. Мынау менің жіп қосатын жерім. Жіп қостым. Енді жаңа біреуін тастап екіншіге бекіттік қой. Енді екеуін тастап үшіншіге бекітейік. Мына келесі жібіміз, мынау өріміз. Біреу, екеу, үшеу. Келесі жолы біреуін тастап екіншіге. Бұл жолы екеуін тастап үшіншіге бекітіп жатырмыз. Біреу, екеу, үшеу тоқымаймын. Қосқан жіптен бастап тоқимын. Дәл өсіп тоқи берейік. Жоқ, үшеуден бекіткім келмей отыр вообще. Біреуін тастап екіншіден бекіте берем. Басынан аяғына дейін біреуін тастап екіншіге дейін. Маркерге дейін бір, екеу. Бекіткен жіп тастап кетем, біреу, екеу. Қосқан жіптен бастап тоқимын. Маркерге дейін біреуін тастап екіншіге бекіту арқылы тоқитын болдым. Сіздер де сөйтіп тоқыңыздар. Өйткені бұл андай табанда үш неден шыққан жоқ қой. Нарадан үшеуден алдық, сол жіппен тоқып отқан жоқпыз ғой. Біз азайттық қой жіпті. Сондықтан біреуін тастап екіншіге бекітіп тоқи бергім келіп отыр. Өстіп тоқи береміз. Біреуін тастап екіншіге бекітетін болып шештік. Ал маркерге дейін дәл сөйтіп тоқып барайық. Мінекей тоқып келдім, мына маркерге 10 жіп қалған кезде екеуін тастап үшіншіге бекіттім. 10 жіп қалған кезде. Сонда үшеуден тартқан кезде үш қатары ғой сонда. 6, 9, үш қатары. Сондай қылдым, сөйтіп подъемын 22-21-ге турладым. Өйткені заказ болып қалды. Сіз аяғыңыздың подъемына турлап тоқи беріңіз. Киіп отырып, өзіңіз сол аяқтың подъемына турлап тоқыңыз. Бірінші рет тоқып отқандықтан өзіңіздің размеріңізге, өзіңіздің подъемыңызға турлаңыз. Содан кейін жолдарын жаттап алғасын, әртүрлі размерге тоқи беретін боласыз. Қазір менде 21-ші подъем 21-ге дұрыс келіп тұр. Мен өзімдікі 23. Бұл 21-ге дұрыс келіп тұр. Енді егерде екеуін тастап үшіншіге бекіттім дедім ғой, сіз ол жерде екеуін тастап үшіншіге бекітпесеңіз, онда сіздікіде неге 22-23-ге тур келіп қалатын шығар деп ойлаймын. Енді киіп отырып байқайсыз енді, өзіңіз. Енді біз былай қарай теріс қарай тоқымай, мынаяқтан былай қарай тоқығым келіп тұр. Сондықтан мына жіпті былай қарай алып келемін дағыны. Мына жерден бастап тоқимын, жай тоқыспен тоқимын, и мынаны бүйтіп қосып тоқып кетемін. Жай тоқыспен тоқып кетемін. Көрсетіп жіберейін басын, сосын ана маркерге дейін солай тоқып барамыз. Мына осылай қалсын. Мына жіпті ұрлап аламыз үстіге, осындай алады. Сол кезде біз енді мына тұстардан ала берейін. Мінекей мынада жіп қосатын неміз тұр ғой, содан бастап алып тоқып кетейін былай қарай. Жай тоқыспен осыны бір тоқып алайын, әйтсем мынау
ортаға тастаған жібіміз жылжып кетеді. Бір тоқып алдым. Енді кәдімгі жай тоқыспен тоқи береміз. Әр өрімнен жұмышып шығарып, екеуін бір бүйтіп тоқып, маркерге дейін барамыз. Мынаны қосып алып кетеміз. Мына қысқа жіпті өстіп тоқимыз. Әр жұмыс өрімнен жұмышып шығарып, екеуін бір бүйтіп тоқи береміз. Мына жерде де сондай жай тоқыстығын тоқығанбыз. Мынау тағы жай тоқыс сондай. Бұл неде бар, YouTube каналымда бар, бірақ мынандай қалың жіппен емес. Олар Alize Divaмен, сосын жібек жіппен тоқылған түрлері бар. Мынау енді екі қабаттап жатырмын мен, қалың қабат, сосын вечерний болсын дегесін жылтыр жіп араластырып тоқып жатырмын. Міне өстіп маркерге дейін барайық. Осы тоқыспенен. Сосын арғай көрсететін боламын. Бірге тоқимыз арғай. Жай тоқыспен тоқып айналдырып келдім. Мына маркерге келдім. Енді мына маркердегі жібімізді мына соңғы өрімге қосып тоқып кетейік. Мына соңғы өріміміз екеу болды ғой. Екеу болды. Маркердегі жіпті қосып алайық. Сомен үшеу болады. Үшеуін бір тоқи салайық, маркердегі жібіміз бос болып тұрған себебі мынау арада не қалдырдық қой жаңа біз жіп. Мына жіп тартса қатаяды. Өстіп үшеуін бір тоқи салайық. Үшеуін бір тоқимыз да, содан кейін енді біздің неміз бұл жерде ережеміз мына қатар бар емес па? Содан біреуін қосып алып тоқып. Мына келесі жаңаға маркер тұрған жібіміз қайсысы? Ол емес, одан кейінгі жіпті мынау екен, мынау одан кейінгі жіптен біреуін қосып тоқып аламыз. Бір жіп қосып, енді мынаған бекітіп кетеміз. Бекітіп жұмыс шығарамда, мынадан өткізіп жібереміз. Сөйтемді артқа қарай тоқимын. Артқа қарай жай тоқыспен тоқимыз, бірақ мына жерде мынаған маркер ұстап кетейік. Келесі мына жіп, мынара біздің келесі айналып келгенде қосып тоқып алатын жеріміз осы. Ондан кейінгісіне бекітеміз. Мына біздің қосып тоқитын жіпіміз. Әйтсе мынада бекіткен жіптен қосып қоюымыз мүмкін. Сондықтан мынаны белгілеп кетеміз. Осылай. Сөйтеміз де енді артқа қарай жай тоқыспен тоқимыз. Мына жаққа барып, мына шетіне барып тур, соны жасаймыз тағы да. Біреуін қосып тоқып аламыз да, біреуін бекітіп кетеміз біреуімен. Сөйтіп тоқи береміз. Мына түсіп қалмау үшін түймелеп қоя салайық. Айналдырып тоқып келеміз, жай тоқыспен. Мына жақта да соны жасайтын боламыз. Енді мына бекіттім. Енді бекіткен жібімізді тоқымаймыз. Келесі бір жіп қосып алдық қой. Сол жіптен бастап тоқимыз. Жай тоқыс. Осы жай тоқыс. Жұмысып шығарам, екеуін бір тоқимын. Келесі өрімнен жұмысып шығарам. Үстімде екеуін бір тоқылам. Ал, мына жаққа келгенше дәл сол тоқыспен тоқимыз. Мінекей тоқып келдім. Енді тура ана жақтағыдай мына қабырғадағы бір өрімді қосып аламыз. Бір өрімді қосып тоқимыз. Бір жіпті қосып алдық. Келесі өрімге бекітіп тастаймыз. Сонда бізде мына арада маркер ұстатып кетуіміз керек. Мына біздің келесі қосатын жібіміз. Әйтпесе мына бекіткен жіпті тоқып қоюымыз мүмкін. Мына жұмыс жіпті мына маркердегі жіптен өткізіп жібердім. Тоққан жоқпын. Алдындағысын тоқып алдық, мынаны тоққан жоқпыз. Өстіп, енді артқа қарай тоқимыз. Жаңағыдай біреуін бекітіп, біреуін қосу арқылы
тағы жай тоғыспен артқа қарай барамыз да арғы бетіне барып тура жаңағыдай жасаймыз. Мына жай тоғыспен тоқып өттім. Әрбір өрмен жұмысып шығарып, екеуін бір тоқи саламыз. Келесі өрмен жұмысып шығарып, екеуін бір тоқи саламыз. Ажандағы маркерге дейін сөйтіп тоқимыз. Мынаны бүйтіп құлтап қояйық. Мінекей тоқып келдім. Енді мына арада жасап жатқанымыз көрінбей жатса, мына өрімдер бар емес па? Мына келіп тұрғанда, кезегі келіп тұрған өрімді бір жіп қылып қосып тоқып аламын да, екіншісінен бекітіп тастап жатырмын. Бар болғаны сол ғана. Енді мысалға мына ең соңғы өріме келдім. Бағана маркер қыстырып кеттік, иә? Осы жерде мынадан қазір мен жіп қосып аламын. Мынадан жіп қосып аламын. Анау біздің бекіткен жіпіміз. Осырадан жіп қосып, мынадан бекітіп кетсек, ол кезде жаңылғанымыз. Сол үшін маркерді қыстырып қойдық. Мынау бекіткен жіпімізден қайтадан алып жүрмейік деп, иә? Бір жерден екі рет алуға болмайды ғой. Бір жерден екі рет алуға болмайды. Сондықтан маркер қыстырып кетіңіздер. Мына ең соңына тоқып келесі тағыны осы маркердегі жіпті қосып тоқып аласыз. Маркер тұрған жіпті мінекей, мынау тұр, мен қазір осыны аламын. Сөйтем да мынау тоқып жатқан өкшемізге бір жіп қылып қосып аламын осыны. Бір жіп қылып қосып тоқыдым. Жіп қосамыз ғой, сол сияқты жіп қосамыз. Енді мынаған апарамын да бекітемін, келесіне тоқымайын, бекітіп тастаймын мынандай. Бекітіп тастадық. Енді келесіге тағы да маркерді қыстырып кетеміз. Келесі жолы осыны бір жіп қылып қосып аламыз. Сосын осылай қыстырып қоямыз, иә? Әйтпесе мына бекіткен жіптің арасынан алып жүруіміз мүмкін. Жаңылып. Енді бұла қарай бұрамыз тағына. Әдеттегідей сол бекіткен жібімізді тоқымаймыз. Мен мына жіппен басып қойдым оны. Келесі қосқан жіптен бастап тоқимыз деген ереже бар еді ғой, сол ереже ғой. Артқа қарай жай тоғыспен тоқимыз осында. Өстіп, мынаяқтағы маркерге дейін тоқып келейік. Тоқып келдім. Дәл жаңағы бір жіп қосамыз, бір жіп бекітеміз. Мынаяқтан да бір жіп қосамыз, бір жіп бекітеміз. Соны мынау биіктік бірдей болғанша тоқи береміз. Мына биіктік. Мына екеуі бірдей болғанша тоқимыз. Мына алдындағы биіктігіменен, алқымменен мына өкше биіктігі бірдей болу керек осындай. Мынау төмен әлі. Сол бірдей болғанша, сол мен осыны қайталап тоқи бересіздер. Ең соңын тоқып келдім мен қазір. Енді мына маркерді қыстырып қойдық қой. Сол жіпті қосып тоқып аламын. Сөйтем дағыны келесі өрімнен бекітіп тастаймын. Сол бекіткен кезде қайтадан маркерді қыстырып қойыңыздар. Айналып келген кезде содан алатын боласыздар. Қазір мен маркерді алам да керек орнына кружокты өткізіп алам. Жіптен жаңып кетпеу үшін. Алдым. Енді екеуін бұл жаңа қосып тоқитын жібім. Қосып тоқып алам да келесіге бекітіп тастаймын. Келесі өрім мынау тұр. Осы өрімге бекітіп тастаймын. Кружоктағы жіптен өткізіп жіберем. Дәл осыны қайталай беріңіздер. Мына екеуінің биіктігі, алды мен артының биіктігі бірдей болғанша қайталаймыз. Арқайып өздеріңіз тоқыңыздар.